Денсаулық кез келген адам үшін баға жетпес байлық. Адам өмірін ұзартуға септігін тигізіп, ажалдан арашалаушы дәрігер мамандығын таңдағаныма еш өкінбеймін. Бұл менің бала арманым. Медицина мамандығына жалпы сұранысқа ие, заман талабына сай мамандық болғаннан кейін таңдадым. Жұмыс істеу барысында науқастарымның алғысын естіген кезде мен бұл салаға қателесіп келмегенімді түсіндім. Және алдағы уақытта да науқастарға тиімді ем жасап, сапалы қызмет көрсетемін деп сенемін. Осы медицина саласына 40 жыл болды жұмыс жасағаныма. Өзімнің таңдаған маманым өзіме жақсы ұнайды. Осы жұмыс кезінде әр адамға, әр пациентқа көмегім тиді деп ойлаймын. Бұл медицина мамандығы менің ең сүйікті мамандығым. Бұл мамандықты мен өте қатты жақсы көремін. Өзімнің таңдауыма ризамын. Медицина саласына келу бұл менің бала кездегі арманым. Медицина саласына келгеніме өте қатты қуаныштымын. Пациенттерге қолжетімді әрі сапалы көмек көрсету бұл менің басты парызым.